Қалгеш құрметті көрермен, тікелей эфирде Жетісу облысының қорытынды жаңалықтары. Студияда Сәуле Ошан, Суырда аудармада Дәурен Қадырбекұлы. Бүгін Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев талдықорғандық оқушылармен кездесіп, әдеп құқықтық жұмыс жөніндегі ментор жобасы бойынша дәріс оқыды. Бұл жоба аймақ басшысының бастамасымен жүзеге асқан. Шараның негізгі мақсаты жасөспірімдердің жеке тұлға ретінде дамуын қалыптастырып, оларды әлеуметтендіру жолында менторлық сүйемелдеу арқылы бірыңғай тәрбие кеңістігін құруды көздейді. Шара оқушылар сарайында ұйымдастырылды. Бейбіт Исабаев әуелі оқушылардың өздік тәжірибелер көрмесімен танысты. Мұнда аймақта ашылған кадет сыныптарының жетістіктері де қойылған. Жас құтқарушылар мен полицейлер, жас ұлан сарбаздары, Айбын патриоттық клубы таңдаған болашақ мамандықтарының қоғамдағы рөлі маңызды екендігін айтты. Сонымен қатар өнер мектебінің скрипкашылары да өнерлерін көрсетті. Ментор мектеп ата-ана мен бала арасындағы алтын көпір дейді облыс басшысы. Яғни ол, өрендермен ешкімге айта алмайтын сырын бөлісіп, кеңес беріп, бағыт көрсететін маман. Жабық тақырыпта ашық әңгіме айта алатын кеңесші. Былтырғы 42-ден бастап, Талдықорғанда 31 Панфилов ауданында 37 ментор жұмыс істеп жатыр. Биыл жаңа оқу жылынан бастап, Текелімен қалған 7 аудан орталықтарының мектептерінде 48 маман еңбек ететін болады. Бұл бастама нәтижесінде Талдықорғанда балалар тарапынан жасалатын қылмыс 4%-ға азайған. Сонымен қатар жобаға қатысты 2600-ден аса оқушы арасында сауалнама жүріп, 75%-на менторлардың жұмысы ұнағаны анықталды. 25-2% жаңа дағдыларға үйренген, 28-6% кеңес алған, 19-3% шешілмейтін мәселе жоқ екеніне көзі жеткен, 17-7% өз мақсаттарын айқындаған, 14-8% қиын жағдайдан шығу жолын меңгерген, 11-7% достарымен қарым-қатынасын реттеген, 62% ментормен өзара байланысы жақсы. Жиында облыс әкімі оқушыларға әдеп құқықтық жұмыс жөніндегі ментор жобасының өзектілігін түсіндірді. Ол бойынша нашақорлық, лудомания, суицид, буллинг, кибербуллинг, зорлық-зомбылықтың алдын алу, құқықтық қаржылық сауаттылыққа оқыту, креативті ойлау, саламатты өмір салтын насихаттау сияқты маңызды бағыттар негізге алынған. Сенім бұл өте үлкен күш. Доверие – это великая сила. Сенім болған жерде нәтиже болады. Жеңіс болады, өсу болады, прогресс болады. Осылай жұмысты жүргізе берсек, біздің осы жобамыздан менің ойымша бір 2-3 жылдан кейін жақсы нәтижелер шығады. Рахмет сіздерге. Менторлыққа педагогика, психология, құқық саласында білімі бар, біліктілік талаптарына сәйкес келетін арнайы оқу курсынан өткен мамандар таңдалған. Бүгінге дейін олар Талдықорғанның 18 мектебінде әртүрлі 54 деректі анықтаған. Балалардың ортасында көптеген проблемалар бар екен анықталып жатыр осы оқу жылын басынан бері. Әрине, ол проблеманың бәрі бірден шешіле қоймайды, бірақ алғашқы нәтижелері бар. Мысалы, біздің менторларымызға оқушылар өздері жеке кеңес алуға келеді, көмек сұрайды, өздерінің ішкі сырларымен бөліседі. Сондағы жағдайларда олардың, мысалы, буллингке ұшыраған балалар болса, отбасында зорлық-зомбылық көріп жатқан балалар болса, менторлар өз тарапынан ақыл кеңесімен қолынан келгенше көмектеседі. Облыс әкімі кездесуінде қоғамдағы бірқатар өзекті мәселеге тоқталды. Білім мен ғылым, әділетті демократиялық мемлекет құру, адал азамат қағидасын ұстану, ұлттық құндылықтарды дәріптеу сынды тақырыптарды қозғады. Мұнан соң кездесуге қатысушылар өздерін қызықтырған сұрақтарын қойды. Жас болғандықтарына қарамастан оқушылар экологияға, жастар жұмыссыздығы проблемасын шешу жолдарына, жалпы Талдықорғанның дамуына қатысты тақырыптарды көтерді. Өңірдегі туризмді дамытуға қатысты ұсыныстарын да жеткізді. Елдің болашағы болып отырған жастар тек біліммен ғана шектеліп қоймай, 8 қырлы, 1 сырлы болу керек. Ал бірақта қарапайым халықтың әл-ауқаты ақыл үйірмелерге жете бермейді. Осыған байланысты қазіргі заманға сай, заман ағымына сай, жалпы техника секілді үйірмелердің санын көбейту жоспарлана ма? Тегін спорт, тегін музыка, тегін мәдениет, әдебиет үйірмелерінің тегін болуы бар. Сандық жағынан бар. Бірақ қай жеренің сұрағынан түсініп отқаным көңілің толмайды. Солай ғой. Кішкене солардың сапалық жағынан жұмыс істейтін үйірмелер көп болу керек. Сондықтан көп нәрсе қаражатқа кеп тіреледі. Бірақ мүмкіндігімізше бел өздеріңіз сұрақ қойғаннан кейін біліп жүрміз. Осы мәселені мына облыстық білім басқармасы, спорт басқармасы бірге қараңыздар да жаңағы арт спортты соның сапалық жағын көтерейік.
Бұл кездесуден оқушылар үлкен мағлұмат алғанын айтады. Олар ментор маманының кім екенін, оған сенуге және өзін алаңдатқан мәселелерін жеткізіп, ой бөлісуіне болатынын біледі. Әкіммен біз әкім секілді сөйлескен жоқ, біз кәдімгі сырласымыз секілді ашық, тәуелсіз, ашық сөйлестік. Кездесу өте әсерлі болды, әсерлі сезім қалдырды. Бүгінгі таңдағы қоғам өзектілігіндегі ең бір басты мәселелердің шешушісі адамның сияқты болып қалыптасып келе жатыр. Әсіресе жас ұрпақ үшін, болашақ үшін, оқушылар үшін. Себебі қазіргі таңдағы қоғамды ата-анамен, оқушымен, мектеппен барлығын байланыстырушы көпір бұл ментор деп алсақ болады. Ментормен бір жыл бойында жүргізген жұмыстары ол оқушылар арасындағы тәуелсіздіктің сақталуы, яғни зорлық-зомбылықтың алдын алу, мұның барлығы бүгінгі күндегі ең актуалды темалардың шешімі болып табылады. Жиын соңында белсенді еңбек еткен менторлар мен оқушылар облыс әкімінің алғыс хаттарымен марапатталды. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шыңкенже, Қайрат Қасұрғанов, Жетісу телеарнасы. Халық өзі таңдайды. 19 мамыр күні Талдықорған қаласы бойынша еркін және Өтенай ауылдық округтері әкімдерінің сайлауы өтеді. Екі аумақта 11-ші сайлау учаскесі құрылды. Бүгін комиссия мүшелері саяси науқан өтетін учаскелерде мониторинг жүргізді. Айтуларынша, барлық тұрғынға теңдей жағдай жасалу керек. Мүмкіндігі шектеулі жандарға да дауыс беру қолжетімді және қолайлы болу міндетті. Облыстық мәслихат депутаты Елдос Байлышбаев еркін ауылындағы нөмірі 26-ші орта мектебіндегі сайлау алаңын өзі аралап көрді. 11 сайлау участогын аралап шықтық, қандай қате кемшіліктері бар екенін айтып шықтық, және қандай жағдай жасау керек екенін айтық. Бұлай барша қарағанда жағдай бар, өткені кез келген коляскада қол арбадағы адамдар келіп, өз дауысына беру мүмкінді бар осы орталықтарда. Жасалын жатыр, мен өз тарапынан қуаныштымын, ертен сайлау басталғанда қиналмай осы жерге кеп дауыс береді. Өз ұлын өз ерлерін ескермесе елдегі қайдан алсын кемеңгерді. Қазақ поэзиясының құлагері ақиға ақын Ілияс Жансүгіровтың туғанына 130 жыл. Жыл басында бастау алған мерейтойлық шаралар бүгін туған өлкесінде жалғасын тапты. Ақсуда Ілияс Жансүгіровтың мұрасатты ғылыми конференция өтті. Басқосуға Алматы мен Талдықорғаннан ақын ұрпақтары, ғалымдар, ақын жазушылар шақырылды. Игі іске ұйытқы Жетісу облыстық тіл оқу әдістемелік орталығы. Ақсу халқымай, қымбат нарқыңай, қонағына қашанда жүзі жарқыңай. Келіңіздер ай, келіңіздер ай, қуанышын халқымның көріңіздер ай. Ақсу Ілиястың шабытын шалқытқан туған жері. Ілияс Ақсудың шаттығын мәңгі шалқытқан тау тұлғасы. Өлең құдіретімен өзіне ескерткіш орнатқан ақын. Ақсудың тумасы Алталаштың ақынына айналған. Ескерткіші де Ақсудың ақтасынан қызыл гүлге көмкерілді. Өлеңдерін жас буын жатқа айтады. Мәңгі өмірінің айғағы. Ақынды менің Ақсуым арқырап әлі ағасын. Ақиланған ашумен ақтарды асқар сабасын. Тастар туын шапшуын қарасам қайыран қаласын. Ілияс атамды мақтан тұтам. Той құтты болсын. Халқына рахмет. Алматыдан келдім. И видим все поля в маках, прямо все кругом красным-красно. Это природа встречает, это для нас большое волнение, большой праздник. Айтпақшы, ескерткіште ақын көзілдіріксіз тірлігінде тақпапты да, көзі өткір болыпты. Суреттері айғақ, жұбайы Фатима Ғабитова, ол қыздары да айтып өтіпті мұны. Тек түзетуге талпынбапты. Ресми суретке түсіруге келген фотографтың бір сәттік ұсынысы көрінеді. Ендігі жерде көзілдіріксіз бейнесін қолдану маңызды дейді ғалымдардың бірі. Ілияс атамыздың ескерткішіне гүл шоғын қойдық. Бұл ескерткіш маған ұнайтыны, онда оның көзілдірігі жоқ. Жалпы әрине, бұдан да әдемі ескерткіш тұрғызуды армандаймын, соны көруге Құдай жазсын. Ілиястың көзілдірігі жоқ болған қуантқан себебі Илф апаймен жолыққанымда Фатима апай осы Ілиястың көзілдірік таққан суретін бір жерге қойғанда қатты ренжиді екен. Өйткені ол кісі өмірі ешқашан көзілдірік кимеген, көзі өте қырағы болған кісі екен.
Конференция мазмунды болды. Зал 2,5 сағат бойы тыпыр етпеді, тықыр етпеді. Алғашқы сөзді Ақсу ауданының әкімі Берік Тынышбаев алды. Тізбектеді барды. Ильяс Әмбебап қазақ ақыны. Драматург, прозаик, сатирик, журналист, аудармашы және қоғам қайраткері. Қазақстан жазушылар одағының тұңғыш төрағасы. Әрісін ақын журналист Әмре Әрін жалғады. Шығармашылығы астарына үңілтті. Құлагер жылқыны жоқтау емес. Алаштың азаттығын жоқтауы, батыраштың балтасы озбыр саясат, арыстарды тасадан мерт қылып отырған ақындығында айрықша бағалады. Ильяс Абайдың шәкірті, Абайдан кейінгі екінші ақын. Бұл турасында кезінде Мұхтар Әуезов бастаған қазақтың ғалымдары мен ойшылдары әбден айтып кеткен. Бұл нені білдіреді? Бұл қазақ поэзиясының дағы ұрпақтар жалғастығын, ол Абайдан басталған жазба әдебиетінің ілекеңінің кезінде жаңа бір деңгейге көтерілгендігін көрсетеді. Шохан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институты, Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институты ғалымдары баяндама жасады. Соңғысы ақсулық Анар Фазылжан. Ильяс мұрасын зерттеп жүр. Тұжырымынша Ильяс тану игерілмеген тың. Тілтаным, әдебиет тану, тарих, жаратылыстану, философия мен дін тану сынды 6 аспекті бойынша ғана ақын мұраларын 35 бағытта зерттеу керек. Мысалы, Ильяс өлеңдерінде, жетісу суреттерінде, жетісу өңірінің өсімдік жамылғысын түгел сипаттап берген. Қазіргі кезде ботаниктер өсімдік атауларын қазақша төл нұсқаларын іздеп жүр. Міне осындай да Ильястың өлеңдері көмектеседі. Зоология, зоологтарға оның жануарлар құрт-құмырсқа атауына дейін жазып кеткен өлеңдері қандай қызықты. Этнографтар Ильясты ашық энциклопедия түрінде қарауына болады. Өйткені қазақтың салт-дәстүр, мәдениет, тұрмыстық зат атауларынан барлығы Ильястың өлеңінде тұнып тұр. Байқағанымша, Ильясты тарих тұрғысынан зерттеу аз. Ильясты жаратылыстану ғылымдары тұрғысынан зерттеу аз, Ильясты философия және дінтану тұрғысынан зерттеу мүлде жоқ десе де болады. Өйткені оның өлеңдерінде қазақтың мифтік санасы, ұлттық санасы, ғылыми санасы, философиялық санасы, соның ішінде діни санасы да жақсы жарқын бейнеленеді. Ильяс ізімен ақынның 125 жылдығында жасалған экспедиция атауы. 2019 жылы Ресейден 10-нан аса бұрын беймәлім еңбектері табылғантын. Ильяс танушы Ғабит Тұрсынбай насихаттау барысымен таныстырды. Мерейтойға тарту, Молықбай атындағы мәдениет үйінде тұңғыш рет Молықбай Байсақұлының қобызы араға ғасыр салып үн қатты. Әйгілі қобызшы Ильястың кіндік әкесі. Киелі қара қобызының сиқырлы сарыны зал үшін бір сәт тарихқа шомдырды. Молықбай бабамыздың атындағы мәдениет үйінде өткізіліп жатқаннан кейін бүгінгі шараның да ең бір ерекше дүниесі фишкасы деп айтуға болатын шығар. Ильяс бабамыздың кіндігін кескен, кіндік әкесі аталатын Молықбай бабамыздың қобызы, ғасырдан астам атадан балаға мұра болып келе жатқан қобыздың сонау 2007 жылы 90 жылдан кейін қайтадан реконструкциядан өтіп, сонда 2007 жылы Ильяс Жансүгіров атындағы Талдықорған қаласында мәдениет сарайында ең алғаш үлесілген болатын. Одан кейін 17 жыл ортаға салынып, тек қана музейде экспонат ретінде тұрған жаңа қобызды осы сәуір айында біз сол қобызды қайтын жасаған Әлқуат Қазақбаевты астанадан алдыртып, 3 күн бойына бұл қобызды қайтадан жандандырып, қылдарын ауыстырып, тағы да реконструкциядан өткізіп, 17 сәуір күні Талдықорған қаласында ең алғаш үлесілген болатын. Енді Ильяс бабамыздың туған жері, кіндік қан тамған жерде осындай шара өтіп жатқан кезде ол қобызды экспонат ретінде көрсетуден көрі сахнаға алып шығып, үнін өзінің ұрпағына естірту біздің парызымыз деп білдік. Тіл оқу әдістемелік орталығының басшысы Жеңіс Жолдыбаев ақсулықтарды балаларына Ильяс өлеңдерін жаттатқызуға үндеді. Жырлары тілдік қорын байытады, өлкетану бойынша таным көкжиегін кеңітеді. Ой түрткі конференция болды бұл. Асыл ойлар жинап қайтты жұрт. Ал меймандар ой тоғанға аттанды. Ақын туған топыраққа барып Құран оқытпақ. Гүлжанат Мақұлжанова, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы.
Жетісу облысында 14 жаңа мамандық ашылады. Бұл жоспар алдығы 2 жылда жүзеге аспақ. Соның 5-еуі бойынша биылғы оқу жылынан бастап білімгер қабылдайды. Заман мен ғаламның түрленуіне байланысты түрлі мамандықтарға тар толығып, озығы дамып, тозығы жаңғырып келеді. Ал өңірімізде қандай салалар сұранысқа ие, Ернұр Медет баяндайды. Жетісу құрылыс техникалық колледжі күзден бастап студенттерді сәулет мамандығы бойынша оқытады. Оқу ордасы биыл 25 студентті гранттық негізде қабылдауға дайын, ұзақтығы 9-шы сыныптан кейін 3 жыл, 11 бітіргендер 10 ай ғана білім алады. Колледждің материалдық базасын нығайту үшін бюджеттен 40 миллион теңге қаражат қарастырылыпты. Аталмыш оқу орнында былтыр ғана жаңадан ландшафттық дизайн мамандығы ашылған, қазір 15 студент оқып жатыр. Бұл мамандықтың өзі біздің облыста жалғыз мамандық. Осы біздің оқу орнын дайындайтын, бұл да нарықтың сұранысына ие мамандық, архитектура мамандығының алдын ала біз білім беру бағдарламалары бар. Сол білім беру бағдарламалары оқу ағарту министерлігінің реестр мамандықтарды кіргізу үлкен порталы бар. Сол порталға енгізіп, осы лицензия алуға қазір жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Өңірде 2024-2026 жылдары 12 колледжде 14 жаңа мамандық ашу жоспарланған. Алғашқы 5-еуі бұйыл білімгер қабылдайды. Олар ұшқышсыз ұшу аппараттарының операторы, жылыжай шаруашылығын ұйымдастыру ісі, сонымен қатар газбен жабдықтау жүйелерін монтаждау және пайдалану мен балық шаруашылығы мамандықтары. Біздің өңірдегі экономикалық нарықты зерделеу барысында, одан кейін жаңағы колледждердің әлеуметтік серіктестерінің сұраныстарына байланысты, біздің өңірге қажетті деген мамандықтардың тізбесі жасалды. Сол тізбе бойынша жаңағы кезең-кезеңмен мамандықтарды ашу жоспарланып отыр. Сұраныс мәселесі, мысалы, қарап отырсаңыздар, мамандықтың ішінде балық шаруашылығын ана Алакөлде көп салалы колледжді ашып жатырмыз. Ол жақта енді балық шаруашылығын болашақта дамыту, жалпы біздің өңірдің экономикасын дамытуға үлкен әсер ететін фактор ғой. Сондықтан ол мамандықтар, мысалы, бітірген адам жұмыссыз қалмайды. Жалпы Жетісу облысында техникалық және кәсіптік бағытта білім беретін 27 колледж жұмыс істейді, 21 мемлекеттік, 6-ауы жекеменшік. Онда 14 мыңға жуық студент оқып жатыр. Ернұр Медет, Мәди Байбосынов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгін халықаралық отбасы күні. Бұл мереке 1993 жылы Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясының шешімімен бекітілген. Басты мақсат адамдарды ең жақын деген жандарына көңіл бөлуге шақыру. Көпке үлгі болып, энергетика саласында елеулі еңбек еткендердің бірі Сүлейменовтер жанұясы. Табандылықтары арқасында бүгінде бейнетінің зейнетін көріп отыр. Талғат Сүлейменов үшін бұл марапаттың орны бөлек. 2016 жылы еңбегі сіңген энергетик төсбелгісіне ие болған, төккен тер мен еткен еңбектің еленгеніне риза. Жұмысын 1978 жылы Талдықорған электр желілері кәсіпорнында инженер боп бастаған. Одан бері Татек акционерлік қауымдастығының жедел диспетчерлік қызмет бастығының режимдер жөндегі орынбасары, электр қуатын өткізу бөлімінің бастығы сынды біршама беделді қызметтерді де атқарды. Қиын кезеңдер еді. Облыс тұрғындарын электр қуатымен қамтамасыз ете алатын білікті мамандарды жинау керек болды. Коммерциялық баланс қызметі құрылды. Түрлі сынақтарды өткіздік. Жалақы кешіктірілді, бермей қалған кездер болды. Сол уақытта көбі кәсіпорынды тастап, басқа жұмысқа кетті. Бірақ біз қалдық. Осы электр желісі кәсіпорнын қолдадық. Осы қызметте зейнеткерлікке шыққанша жұмыс істедім. Талғат Сүлейменовтың жары Нағима Сүлейменова. Өмірлік серігімен жұмыс барысында танысқан. Сөйтіп 1984 жылы шаңырақ көтерді. Жұмыста кәсіби маман боп, үйде жанашыр адам боп, екі жақтағы міндетін қатар алып жүрді. Ел жарықсыз қалмасын деп, апаттық жағдай тіркелгенін лезде хабарлап, диспетчерлік топта жұмыс істеді. Жолдасында қолдап, қалтқысыз қызмет етуіне жағдай жасады. Өкінбейміз. Қазір де ешқашанда өкінбеймін. Даже қазір жастық шағымды артқа нетсем, сол жұмысымды істей берер едім. Жолдасымда өкінбейді. Біздің жұмысымыз енді қиын болды ғой. Ары бері жүгірмей, бір шетте істесек екен деп, ойбай сокращенияға түспесек екен деп, жұмысты солай істей бердік. Уақыт қалай пенсияға жеткенімізді де білмей қалдық. Осы жолымда осындай ер азаматты тапқаныма мен өзімді бақытты деп санаймын. Балдарым да бақытты.
Ояда не көрсе, ұшқанда соны лет. Энергетика саласында қызмет еткен жанияның тұңғыш қызы да әке-шешесінің жолын қуған. Алматы энергетика институтын бітіріп, қазір мамандығымен жұмыс істеп жатыр. Үйдегі атмосфера осы саланы таңдауыма ықпал етті дейді. Себебі сөредегі кітап, газет-журналдың барлығы электрлік жүйеге қатысты болған. Несмотря на папу, я все-таки выбрала именно в семье, я единственная, которая выбрала этот путь. Ата-анам осы салада 40 жыл еңбек етті. Үйдегі кітап құралдың барлығы физика-математикаға қатысты болатын. Соны оқып өсіп, мен де осы мамандықты таңдадым. Әкем жұмыста білікті маман болды. Анам біздің тәрбиемізбен айналысты. Бала кезімізден білімнің қашанда бірінші орында екенін санамызға құйды. Адал еңбек етуге үйретті. Табандылықтарының арқасында аяусыз еңбек етіп, бізді асырап осы күнге жеткізді. Тоқырау болған 90-шы жылдары елдің басым бөлігі Аладорбар қалап базарға шыққанда Сүлейменовтер мамандығына адал болды. Сын сәттерде сынбай, күн түндемей 40 жыл жұмыс істеді. Мамандығын мақтанышым дейтін отбасы бүгінде ақшашты ата жеге айналған. Балаларының жанында немерелерінің ортасында өнегелі өмір сүруде. Ернұр Медет, Надир Хамзин, Жетсу арнасы, Талдықорған. Жетісу облысында өрт 2024 республикалық командалық штабтық оқу жаттығу өтті. Шараға облыстық төтенше жағдайлар департаменті, орман шаруашылық мекемесі, ұлттық ұлан, жедел жәрдем қызметкерлер қатысты. Оқу жаттығу шеңберінде орман мен дала алқаптарына өрт болған кезде күштік құрылымдар өзара іс-қимыл көрсетті. Толығырақ әріптесім Еркебұлан Жақыбайдың сюжетінде. Аты оқу жаттығу болғанымен барлығы шынайы. Қою түтін арасында құтқарушылар жүгіріп жүр. Орман өртінің аумағы жайлап бара жатқандықтан тез арада сөндіру керек. Ол үшін орман шаруашылығы бөлімнен үш техника мен 10 жеке құрам. Түтінші жағдайдың өрт сөндірушілері қауіпті аймаққа дер кезінде жетті. Телефон желісіне қоңырау түскен кезде мемлекеттік өртке қарсы қызметінің жауынгерлік есептері қоңырау түскен сәттен бастап бір минуттың ішінде өрт сөндіру бөлімінен шақырту орнына шығып кетеді. Және оның автокөлікпен бірге жүретін жеңдік автокөлік деген бар, соның ішінде екі шақырымға арналған шланг деп айтылады ғой, жалпақ тілмен айтқанда өрт шеңқұбыры бар. Екі шақырым қашықтыққа дейін біз суды жеткізе аламыз сусыз аймақтарға. Ал егер енді одан қашықтау болып жатса, тасымалдау арқылы жүргізіледі. Оқу жаттығуға күшті құрылымдар бірлесіп шапшаң әрекетке көшті. Тіпті түтіннен ыстанған азаматтарды бірден қауіпсіз аймаққа шығару жұмыстарын жүргізді. Ал зардап шеккен азаматтарға арнайы тікұшақпен жеткен медицина қызметкерлері алғашқы көмек көрсетті. Жалпы жаттығуға барлығы 30 бірлік техника, 131 жеке құрам жұмылдырылды. Оқу жаттығудың барысында бірінші кезекте бір неше мәселелер пысықталды. Қалай ақпарат өту керек, со ақпарат өтудің тәртібі, уақытылығы, сонымен қатар өртке шығатын күш құралдардың дайындығын тексердік. Нәтижесінде жалпы оқу жаттығу жақсы деңгейде өтті. Енді ең бастысы біздің мақсатымыз өрт, дала өртін, орман өртін болдырмау. Сондай-ақ өрт тактикалық оқу жаттығулар барлық ауданда өткізілді. Төтінші жағдай департаменттегілердің ақпарынша мұндай профилактикалық жұмыстар өз нәтижесін көрсетіп жатыр. Айта кетсек, жыл басынан бері тіркелген орман өрті былтырғымен салыстырғанда 3 есеге азайған. Еркебұлан Жақыбай, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Редакциямызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай, арнамыздан алыстамаңыз.